Видео түсіріп жатыр ғой. Видео түсіріп жатыр ғой. Салам алейкум, достар. Сүндет, өзің таныстырып қойсай, досым. Менің атым Сүндет, 99 жылғы. Қойшы. Нормально көрсетейін. Қанша адам? Сегіз адам. Так, Макс 3 дейді, Макс 3. Так, так, стенка бесконечно қоямыз ба дейді. Опа, негізі машинасы Ұлжан деген қарындасымыз пикте жүр екен. Так, мынау кім? ПК деген компьютер мынау. Аха, бұда да бір килл бар екен. Бұл Нилде. Авторитет. Бұл авторитет жақсы ойнайды ғой бір адам. Аха, бұл пикке көтеріліп отыр. Тивам КЗ дейді. Бұл да қыз. Тивам КЗ дейді. Аха. Серый. А, так. Свет болып кетті. Ой, бля. Өліп қалмадың ба? Жоқ. Сүті қуып кетті. Redmi мен біреу атысып жатыр. Ой, Redmi дәл, ох, бля, біреуді өлтірді. Тағы біреу бар екен ар жағында. Аха. Бір адам өлтірді Redmi. Қыз екен ол да. Redmi менен біреу атысып жатыр, көріп тастайық оны. Адам аз қалды, 20 ақ адам қалды. Бұл жерде крисовать етесіңдер ме, тышқанавать етесіңдер ме, әйтеуір топ бұрасыңдар, болды, алмаз аласыңдар. А, Redmi'ді артынан атты. Ортаға қысып тастады Redmi'ді. Стенка қой, Redmi бесконечный қыз стенка қойып тастаса, дұп-домалақ қылып айналдырып. Айналдырып, айналдырып, айналдырып. О, екі адам екі шетінен Redmi деген қызды жаман қысып жатыр. Жаман қысты. Мына лутына барып жатыр. Redmi'дің жоғары жағына біреу айналып өтті. Алдына, алдына келіп жатыр. О, мә, мә. Так, так, екі қыз бір-бірімен кездесіп қалды. Қашты. Адам, қыз емес екен, ана ұл екен. Мә, жақсы шанс еді. Жібер аттың басын. Ей, молодец, ей. Зор, ПКшник. Авторитет не болды? Так, авторитет, авторитет вам коза, сер дейді. Зонаға кірді. Қырғыз зонада, ебай, Жәнібектің алдында 3-4 адам жүр екен бұл жерде. Қой, не? Так, бір-бірін атып жатыр. Авторитет. Мен саған не айтпаймын, болмайды. Совет айтсам болмайды, қуасың ба? Өзің ойнасың. Так, твист дейді, твист. 16 адам қалды. А, бұл бандит өлтірді біреу. Бандитті жақсы. 14 адам қалды зонада. Макс зонада. Так, твист зонамен жағаласып келіп жатыр. Пикте қырғын адам жүр екен. Мынау ше, бұл да Бимаза кейде. Ұлжан пикте. ПКшник зонада болды. Авторитетші. Авторитет зонаның қақ ортасын өтіп алыпты. Жәнібек те зонада екен. Жәнібектің алдында екі-үш адам шығады. Так, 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 твист дейді, аха. Жәнібек. А, екеуі дос болып тұр екен ғой. Так, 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 так. Пайет дейді, авторитет дейді. Достасуға болмайды ғой, алмаз бермейміз ондайға. Так, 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 так. Адам бермейміз. Так, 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 так. Достасуға болмайды ғой, ана. Мынаны жесткий бақаны өлтіріп тастады. Корякпен атты. Авторитет өлтірді. 4 адам. Коряга бар екен, авторитет бар екен. Авторитет зонада күтіп алатын болды бәрін. Так, Дрейк дейді, өлді ғой анау, Дрейк, Дрейк дегенге бір оқ болса зонада. О, 12 адам зонада өліп барады, өліп барады, өліп барады, жетті ғой әйтеуір. Аптечка жеп алайын деді, Дрейк. Файнет ол да зонада кішкентай қалды. Ай, өліп қалды ол. Авторитет өліп қалды. Авторитетті өлтіріп тастады ма? Қалай кетті? АВ. Ha, АВ екен. АВ зона жақта. 8 адам. Мә, магазинде жаман атып отыр. Жан біреуді өлтірді. Асайында да оны жерде. Так, аккуратник алдында. Бандит басқа жібере алмай қалды. Алыстан кім екеуі ғой бұл жерде. Гранат лақтырса. Та бір-бірімен қырылысып жатыр, қырылысып жатыр. Так, дрек. Дрек, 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 дрек. Магазин, магазинде. Так, магазинде. Макс позиция күтіп жатыр. Аста. Куратикті қамалып өліп қалмаса болды зонаның ішінде. Опырып жатыр зона. Зонада Куратик бетонкада біреу, мына бетте бәрі бір жерде екен осында, почти. Жақын жерде тұр екен. Бірін-бірін асып отыр екен. Бандит ше, бандит. Қамалып алған. Уақыт күтіп жатыр, уақыт атты. Уақыт күтіп жатыр бандит. Зона. Зонаға кетті, анау да зонада екен. 4 адам қалды. Макстың алдында біреу. Гранатаны Макс сені қойып, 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 қойып қашты. Бірақ оның артынан келді Макс. Ох, қыпсы нөлевой. Оранып қалды. 4 адам. А, енді гранатамен жібермейді Макс енді. Енді жібермейді точно. Ох, өлтірді Макс. Макс өлтірді. Аста 3 адам қалды. Минаны үйіп тастапты Макс аста. Так, сер. Сермен атысып отыр аста. Свет болып кетті ғой, по-моему. А, менде свет болып кетті. 3 адам қалды, 3 адам. Артынан жүрді. Жәнібек бірге бір қалды. Рашқа келді, аста. Біліп тұр ол, толтырып алатын. Үндемейміз. Мина қойды. Так. Мина қойды, мина. Так. Мина тауып алған шанс екен. Көреміз енді, екі мықты қалды. Кім жеңеді, кім қояды. Шықты зонадан. А, зонада ұстап алайын деді ғой, зонада уақыт кетіп отыр. Зонада өліп қалады ау. Кімді де кім болады білмедім. Зонада қоршалып алу керек еді ішке кіріп. Кім ұтты? Білмедім, әз көреміз.